Армысыздар, қадырменді Тадық Ақыргек арнасының көрермендері, бұл әдеттегіде сенбілік ашық әңгіме. Бүгінгі біздің қонағымыз рухани жаңғыру жобасының өңірлік жетекшісі Айгүл Туркина. Айгүл ханым, шақыртуымызды қабыл алып келгеніңіз алғысымызды білдіреміз. Ашық әңгіме бағдарламасына қош келдіңіз. Қош көрдік. Сәлеметсіз. Әңгімеміздің әлқиссасын бұзбай, өзіңіздің туу өскен жеріңізден бастасақ, қай елдің қызысыз? Ал енді мен қазақтың елін қызымын, румысық. Өзім Чапай ауылынан тудым. Ақжайық ауданы енді қазіргі. Сол жер енді туған жерім, қанын тігіндігін тамған жерім сол. Менің Чапайым. Ендіше әңгімеміздің тікелей сұрағына қосайық бағдарламамыздың. Өзіңіз рухани жаңғыру бағдарламасының жетекшісі ретінде бүгінгі сұрақтарымызда осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында болады. Бұл рухани бағдарламасына 4 жыл толды. Осы 4 жылда осы бағдарлама бізге не берді? Енді бұл мен келгеніме, мына сәуір айында мен келдім. Бірақ та мына рухани жаңғыру бағдарлама өзіме енді ерекше көрінді. Біріншіден өзім мен қазақ тілінен кішкене шамалылау сөйлеймін ғой. Бірақ та келісімді бердім. Сол келгенде 4 жыл болған екен. Енді артымызға қарасақ, рухани жаңғырудың 4 жылында бірталай жұмыс басталды. Біріншіден әр ауданда біздерде офистарымыз бар, жетекшілердің мамандары бар, және де өзіміздің бірнеше жобалармен көбі біздер жұмыс істейміз. Соның ішінде туған жер, архив 20-25, және де киелі жері, фольклоры. Енді соған қарағанда, біздерде енді қазір қарағанда кішкене кісілермен сөйлескенде не берді екен бізге рухани жаңғыру қоғамға. Мен өзім ойлаймын, біз кішкене мұсылман жаққа, қазақи жаққа бұрылдық. 90 жылды өзім пікірімді айтайым, да? Өзім қалай мен оны қабылдаймын. 90 жылда көбіне біздерде мына әрбір енді біздің дәстүріміз бар ғой, біреу қайтыс болады, біреу туа алатыр, намазды өтеді, Құран оқу керек, тағы бір деме тұр, сонда біздер таба алмадық қой. Ер азаматтар біздерде көбіне Құранды білмеді, айта алған жоқ, бата бере алған жоқ. Енді қазір қарасам, әрбір қонаққа келгенде жасы болсын, үлкені болсын, ер азамат болса, батаны бәрін бере алады. Ол руханин жаңғыруын дәлелдеу үзіме. Естігі берген. Екіншіден, біздер айтамыз, ішкі туризм біздерде жаңғыру керек. Ішкі туризм. Одан әрсе, оның зәттен тұрады. Ол біздің киелі жерден тұрады. Біріншіден, әрбір адам өзін өлке тарихын білу керек. Өз өлкесін, өзін жеті руын, және де өз қай жерден туған, кім ол жерде болған, кімнің қанымында болған екен білмесе, ол қандай қазақ еді. Және де, қазір өздеріңіз көріп тұрсын ғой, біздің қазақтың балдары көбіне домбыраға бір түрлі назарын аударып отыр. Домбыра ойнап, мына енді сосын әлемде көріп тұрсындар ғой, Димаш та шықты, Ержан да шықты, басқа бір жігіттер де шығып жатыр, қыздар да шығып жатыр. Ол да рухани жаңғыруының ісі емес пе, бағдарламасы емес пе? Соған қарағанда мен ойлап тұрмын, мына екі статьяларымызды елбасының оқығанда, мына жеті қыры ол даланың, және де мына болашаққа бағдар деген өте күшті бағдарлама. Қазақтың, өзі елбасы айтты ғой, қазақтың ұлтында ұялатын ештеме жоқ. Былай қараңызшы, біздің бүкіл дәстүріміз чисто психологический тренингтер ғой енді былай. Ала жіпті аттама, біреуге жәмендікті ойлама, енді үлкенді сыйла, кішіні ізет ет деп, өзін көрсет деп қалай айты. Рухани жаңғыру, ол айтамыз ғой, заман сынынан сүрінбей өткен озық дәстүрімізді жаңғырту деп. Сол, именно біздің еще киелі жерім, өзіміздің қандай тарихымыз бар екен, соны ұмытпау керек екеніміз. И соны насихаттап, келе жатқан ұрпақтарға бәріне айту керек. Мына бір сұрақты қояйыншы, Айгүл ханым, рухани жаңғыру жаңа озық дәстүрімізді, көне салттарымызды кейін қарай қайтару, соны жаңғырту, қазақ тілін жетік білу. Сіз
өңірлік рухани жаңғырудың жетекшісісіз. Сіздің қазақшаңыз қандай деңгейде екенін мен білемін. Сіздер келіп осы жоңғар рухани жаңғыруға жетекші болып тұрғанда, біздің рухани жаңғыра аламыз ба? Мен түсіндім сіздің сұрақтарыңыз. Но бірақ та мен әрдайым соны айтып отырамын. Мен тілді жақсы білмесем де, менің ниетім, пейілім, менің мына тұрмысып отқаным, мына рухани жаңғыруға, тілді білуге, дәстүрімізді білуге сол маңызды емес пе? Мына бір сұрақты айтайын. Өз тілінде сөйлемеген адам, адам қай тілде сөйлесе, сол елге қызмет етеді дейді. Ал енді былай қарайық. Мысалы, үлкен қаладан келген үлкен басшыларымыз, енді лауазым жұмыста істеп отыр ғой, да? Қазақша тым жақсы біледі ме? А олар сонда былай қарағанда біздерде заңдарымызды төменге түсіреді ғой. Біздер сол заңмен тұрып жатырмыз. Мен ойлаймын, ол әрбір адамның тілді білу керек. Тілмен ұямаған, домбыраға ұямаған қазақ ол болмайды. Дұрыс. Тілмен сен түсінесің. Мысалы, басқа ұлттың кісілермен, өзге ұлттың кісілермен отырғанда ойлайсың, қалай мен оларға жеткізем, от қазақша біліп отса, мен бір сөзді екі маңызын айтар едім деп. Соған менді қалай, жоқ, мен талпынымсын бар, мен ойлам, рухани жаңғыруда өзім үлесімді мен қосам. Елбасымыздың өзі айтты, егер рухани жаңғыру елдің ұлттық рухани тамырынан нәр алмаса, ол адасушылыққа апарады деді. Дұрыс, оны мен келісем. Онымен келсем. Мен өзімдің әр атамды білмесем, қандай болған екен, қазағым қандай дәстүрлерді сақтағанын білмесем, мен сонда қалай болам? Кім болам? Мысалы, мен басқа ұлтқа, басқа мекемеге, қалай, мемлекетке барсам, мен олардың ұлты болмаймын ғой. Қалай болсам да, қандай парик кимесем де, қандай шашымды басқаша боясам да, мен бәрібір қазақ боламын. А өзім елімде, мен еркін сезінем өзімді. Мен қазақпын, мен өзім елімде жүрмін. Қазақша сөйлейін ба, басқа тілде сөйлейін ба, бірақ та өзім қарағазағым қасымда жүр. Айгүл ханым, сізді біздер осы өзіңіздің салаңыздан бөлек, әлеуметтік желіде болсын, қоғам белсендісі ретінде жақсы танимыз, иә? Кез келген мәселеге, қоғамдағы түрлі дүниелерге араласып жүресіз. Мына бір сұрақты қояйыншы, елдің қазір аузында жүрген осы вакцина жөнінде енді тікелей айтайықшы. Біреу салдырамыз дейді, біреу салдырмаймыз дейді. Осыған не айта аласыз өзіңіз? Сіздің білемін, әлеуметтік желіде жаздыңыз, вакцина алу керек деп. Кеше емес, арғыны мен вакцина алдым. Сонда қараңызшы, айтыңызшы, мен рухани жаңғыру емес екенімді. Мен қай вакцинаны алдым? Мен спутникті алған жоқпын. Хайватты алған жоқпын. Мен ана вакцинаны рухани жаңғыруға әкеп қояйын енді. Жоқ, бірақ та жоқ. Мен айтқаным, бұл өмірде тек әншейін дым болмайды. Бәрінде. Вот қазвакты мен алдым. Әсерім қандай жүрді? Біріншіде қорқып бардым. Температурам көтеріліп кетті. Все-таки ине тығады ғой былай аранда. Енді әлеумет жайында тоже айтып жатыр ғой қайдағы жоқтарды былай аранда. Енді вакцина алып болғасын жақсы өзімді былай сезіндім. Тұрдым кеттім, кешкіде кішкене басталды. Басым айналды, бір мезгілде түсінбедім не болып тұрғанымды. Давлением қарасам, давлением көтеріліп кетті. Енді қазір уже екінші-үшінші күнге кетіп бара тұр ғой, ешқандай анандай шамалы сезімдерді сезіп тұрған жоқпын. Мен өзім ойлаймын, вакцинаны алу керек. Басқа амал жоқ. Басқа амал жоқ. Вакцинаны зат қалу керек. Вакцинаны алғанда сен ауырмайды деп ешкім дәлелдемейді. Сен ауырасың, бірақ та ауырғанда сен кішкен жеңіл деп ауырасың. Енді жақсы, вакцинаны алмайық, сонда не істейміз? Сіз оның үстіне сіз қалалық мәслихат депутатысыз, иә? Депутат ретінде айтыңыз, осы қоғамның, бұқараның сөзіне құлақ асу керек қой депутаттар. Біреулер қарсы шығып жатыр вакцинаға. Оның ішінде рас ақпаратта бар, ақиқаты да бар, жалғанында бар. Балаға салдыру, осының көбінің қоятын сұрағы осы. Керек пе, осы керек емес пе?
пандемия, вирус болғасын әлемде, ол әлем мәселесі ғой енді бұлай аранда. Мысалы, тек қана Қазақстанда болса, тек қана Батыс Қазақстанда болса, ол бір жүн. А ол пандемия бұлай аранда әлемде болып атқан. Мен өзім ойлайым, балаларға вакцина керек. Оларда адам баласы ғой, бұлай аранда. Кішкентай адам баласы. Бірақ та оларды енді ол вакцина кішкене уақыты қысқа болғасын, сараптамадан өте алмай тұр ғой, дұрыстап. Сараптамадан өтсе, енді 5 жыл, 7 жылда өткенде вакцина бәрі алады, бәрі бір алады. Онда ол кезде мүмкін басқа жаңа вакцина, жаңа пандемия болып қалуға мүмкін де. Бұлай аранда. Мен ойлаймын, балаларға да бәріне де алу керек. Мысалы, кішкентай бала туғанда малярияға, сосын тағанда тағы бір прививкалар жасап жатыр ғой. Одан бала не жаман болып жатыр ма? Енді қазір әлеумет жағдайда айтып тұр ғой. Көп қайтыс болып жатыр, анау мынау деп. Ол адам баласы хроникалық ауру болса, болмаса ол қалай болады? Осы вакцина алғаннан кейін бана айтып өттіңіз ғой өзіңіз. Қайтыс болып жатыр біреулерін мысалға деп. Кім жауап береді оған? Біріншіден мен ойлаймын, әрбір адам денсаулық жағынан өзі жауап береді. Оны мен айтқаным неге де өзім көп аурам, бұлай аранда. Көп аурам. Доғдырлардың неше түрінің бардым. Саратовқа да барып келдім, Самараға да бәр жерден бардым. Сонда соңғы кезде мен ойладым, тек қана менің қолымда. Бірақ та доғдырлардың профессионализм мықты болу керек. Деңгейі жоғары болу керек. Олар, қалай айтам, орысша айтқандай, наукамен зерттеу керек. Но бірақ та енді қазіргі жағдайда біздерде ондай показательдер өте аздау ғой. Доғдырлар көбіне то бір поликлиникадан етеді, то тағы бірдеме етеді. Шамамен енді, білмеймін, әлеумет жағдайы шамалы болғасын ба екен, табысқа жүгіреді ғой енді көбіне. Өзіңіз айтып өттіңіз, мінекей пандемия кезінде біз медицинамыздың әлсіз екенін білдік. Оны мен дәлелдедім. Біздер пандемия басталғанда волонтерлармен бірге жұмыс істеген біздер емес пе? Бүкіл волонтерлар, қандай волонтерлар бар қалада, соларды жинап, жайлап істегенбіз. Гуманитарлық көмек келгенде біздер енді облздравта ол кезде басқа басшы болды, сонда біздер бірге болдық. Сонда әлсіздікті біздер байқадық қой. Сонда волонтерлар көбіне жүр, қасымызда мына здравоохранениеден бір екі үш адам болады, басқалары бәрі удаленкада болды. Және де біздерде бір нұсқау шықты ма екен, бір бұйрық шықты ма екен, именно инфекционный больництерді аудандарда, қалада бәрін жауып тастады. Сонда мына вирустың аурусы, инфекция болмағанда, больництер болмағасын біздер не істедік? Алдық та, больництерді инфекционныйға бәрін аудардық. Сол дәлел емес пе, что біздің медицина дайын болған жоқ. Біздер ойлаған сияқтымыз, что біздерде енді болды пандемия да болмайды, вирус та болмайды, дымда біздерді жоқпайды. Енді қазір сабақты алып атырмыз ғой, енді оған да уақыт керек. Депутат ретінде Айгүл ханымнаны қояйыншы, мына сұрақты. Біздерде басымызға іс түспей еш нәрсені қолға алмаймыз. Пандемия кезінде ол барлығы ашылды. Медицинамыздың әлсіз екенін байқадық. Білім саласы онлайнға дайын емес екенін білдік. Цифровизация, интернет жақта біздерде әзір болған жоқ. Неге? Біздер жақсы мамандар жоқ болсыған? Ол енді былай қарағанда жүйе мәселесі сияқты. Біздерде әрбір мекемелер, олар біртүрлі өздерімен өздері жұмыс істейтін сияқты. Біртүрлі біздерде бүкіл мекемелер ортаға бір келу керек қой. А біздерде олай емес. Медицина өзімен өзі жұмыс істеп жатыр, медицина саламен. Цифровизация өзін салам, мен қай проводты салам, қай кабельді салам, қай жерге салам, қай жерге не қоям, өздері біледі. Образование өздерімен өздері жүр. Допустим, біздер рухани жаңғыру өздеріміз жұмыстарды. А именно жүйелік бәріміз бір жерден шығып, қалай айтайым, орысша айтқандай, координация и разделение, қалай айтайым, сол болмай тұр. Біріктіру. Біріктіру болмай тұр. Біздер көбіне, қалай айтайым, бір-біріміздің жұмысымызды екі рет, үш рет дублировать етіп отырамыз. А олай болмау керек. Біздерден наоборот, сен медиксің ғой да?
медицинса, сен медицинамен жұмыс істеу керек. А біздерде медиктер не істейді? Сайлауға қатысады, уборкаға қатысады, танзет, переписке қатысады, бәр жерге қатысады, табыр оларға үйлеспейтін жұмыстармен айналасады, мұғалімдер солай етеді. Олар болмау керек олай. Сен доғдырсың ба, о, доғдыр жағдайынан еді, наукымен етесің ба, зерттейсің ба, новый методты шарасың ба, соған бәрі бүкіл жағдайды жасау керек. А біздерде кішкене басқаша, біздерде мені коммунистическая, вот, я все могу, сол, по-моему, кірпеткен сияқты. Осы пандемия жөнін тағы айтайықшы, пандемия бүкіл саланы төңкеріс жасады ғой енді. Оның ең көп зардабын шегіп жатырғандар қазір кәсіпкерлер. Шағын орта бизнес кәсіпкерлері. Оларға бір өте бір ауыр болды қазір, білесіз өзіңіз. Оларды демеу үшін, қолдау үшін сіздердің тараптарыңыздан қандай көмек болып жатыр? Депутаттардың ұсынысы. Былай айтқандай, біздер қазір депутатта қолдарымызда көп нәрсе болмаса да, бірақ та тіліміз бар ғой. Тіліміз және қалам бар ғой енді былай қарағанда. Енді мына соңғы нәрсені айтайын. Біздерде бір министр финансов мына жолдау шықты ғой біздің президенттің. Сонда ол айтып тұр, шағын бизнеске мораторияды тоқтату керек. Енді өздеріңіз қараңдар. Сіздер өздеріңіз айтып тұрсыңдар. Бәрі де дәлелдеп тұр. Шағын бизнес, басқа бизнес енді қиын жағдайға түсіп кеткен. Сонда ол нәрсе не зат? Сонда ол қандай қолдау? Со жағынан пікір мен өзім ретімен жаздым пікірді. Неге олай жасайсыңдар? Неге сіздер басқаша қарамайсыңдар? Шағын бизнеске пандемия жақтай қалай көмектесу? Қандай жағдай жасау керек? Олар кассовыйдан чектерін беру керек, сосын және де экономикаға өзін үлесін қалай қосу керек екен, сонда жағдайда. А біздікі наоборот, біздер кішкене ауырдың үстімен өткіземіз де, жеңілдің астымен өткіміз келіп тұрады. От содан біздер қашу керек біз. Енді депутаттар көбіне бұлай арағанда көбі бизнестер шыққан ғой. Енді біреудікі жақсы тұрады, біреудікі шамалылау тұрады. Енді әрбір өзінің үлесін қосып атыр ғой, айтып тұрм ғой. Біздерде тек қана тілмен қағаз. Өзіңіз енді қоғамдағы әйел адамдардың ішінен белсенді екеніңізді жақсы білеміз, иә? Мына бір сұрақты қойыпты сізге деген көрермендеріміз. Қазіргі кезде елімізде гендерлік мәселесі аса көңіл бөлінуде. Қоғамның барлық саласында ерлер мен әйелдердің тең құқығын қалыптастыру қарастырылуда деп. Ер мен әйел жалпы тең болу керек пе? Менше әйел заты ретінде сізді. Менше әйел заты әйелдің жұмысын істеу керек, ер азаматтың жұмысын істеу керек. Мен оған кішкене қарсымын. Билікте көбіне әйелдер айтады ғой, әйелді қою керек. Ата-бабаларымыз айтты ғой, әйел бастаған көш оңбайды деп. Онда көңіл бөлі көрек оған бұлай аранды. Бірақ та әйелдің жұмысы, мен ойлаймын, ол енді уақтау. Әрбір істі, бастаған істі, ол енді түбіне жеткізбей, оны қоймайды. Ол жақсы қасиет. Бірақ та әйел нәзік. Күші жоқ, уақыты жоқ, денсаулығы. Және де ол біріншіден ұрпақты ойлау керек. Ол бұл өмірге ұрпаға келу керек, тәрбиелеу керек оны, иә? Және де үлкен кісілеріміз бар, үйдің жағдайы бар. Енді мен ойлайым, мен бұлай ойлайым, әйел адамның жұмысы, уақыты қысқару керек. Ер азаматпен қарады. Көбі салмақты азаматқа жүктеу керек. Әйел затына билікте жүру, ақ сөйлеу қаншалықты қиын? Біздерде менталитет басқа ғой. Біздер тек қалай болса да, біздер мұсылмандарымыз ғой. Бізде бірінші ер адам жет. Қалай болса, қандай билікте, қандай деңгейде болса, әйелдің сөзін мүмкін сөйлетіп қоятын болар. Өзінің пікірін айтқызатын болар. Бірақ та ең соңғы сөз ол ер азаматта болды. Айгүл ханым, керемет бүгін сүбелі сұхбат болды деп ойлаймын. Сіз депутат ретінде, қоғам белсендісі ретінде өте қатты білеміз.
сондықтан бағдарымыз келіп, но рухани жаңғыруды айттық, кәсіпкерлікті айттық, вакцинаны айттық, әйел зат туралы айттық, барлығын ашқанан өзіңіз пікіріңізді білдірдіңіз. Сізге алғысымызды білдіре отырып, ашық әңгіме бағдарламасына деген айтар ойыңыз, ниетіңіз болса. Мен қазір ойлаймын, мына пандемия енді көп кісілерімізді алып кетті ғой. Соның ішінде зиялы кісілерді алып кетті көп. Мен қорқатыным, қасымызда ақыл айтатын, дұрыс бата беретін, дұрыс бағыт беретін өмірдегі кісілер азайып баратыр. Біздер бір-бірімізді сыйлап, бір-бірімізді бағалауға соған ұмтылу керекпіз. Соған мен ойлаймын, ашық әңгімеге әр түрлі салада, әр түрлі деңгейде, әр түрлі зиялы адамдарды бәрін де шақыру керек. Ол міндет түрде солай болу керек. Мысалы, мына Сәкен Гумаровтың музейіне барғанда, қараңызшы, теледидардан қарағанда, ол кісі енді қай мезілде кетіп қалды, соның дауысын естіп, оның пікірін естіп, оның көзі, мына қандай бойы болған екен, қандай әпәсен болған екен, соны елестеп тұрасың. Ол енді мына теледидар ғой, техника ғой. Память деген орысша айтқанда, память деген бар ғой. Сол память қалу керек. Ашық әңгіме сондай болу керек. Рахмет. Өзіңізді енді айтып өттім ғой, жаңа қалалық депутаттықта 22 адам бар, менің білуімше. Осы 22 адамның үні шықпай, сіздің ғана үніңіз шығып жүреді. Қоғамда, әртүрлі жиындарда өзіңіз сияқты қоғам белсенділері, халыққа жан ашитын азаматтар көп болсын. Келгеніңізге алғысымызды білдіреміз, Айгүл ханым. Рахмет. Міне, құрметті телекөрермендер, бүгінгі хабарымыз осымен тамам. Келесі бағдарламамызда жүздескенше аман сау болайық.